Ал Шығыс Қазақстан облысында жыл басынан бері 13 балықшы суға кеткен. Қайғылы жағдайлардың көбі күз бен көктемде болады. Әсіресе мұз енді қата бастаған кезде балықшылар қауіпсіздік ережесін ескере бермейді. Ал оның соңы кеде қайғылы жағдайға әкеп соқтырады. Сондықтан бұл аймақтағы төтенше жағдайлар қызметінің мамандары да өзен көлдерде балық аулап жүрген азаматтарға қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Мұз ойылып, қауіп төнген жағдайда одан қалай аман қалудың жолдары жазылған нұсқаулық парақшалар таратты. Әзірге өңірде күн аса суыта қойған жоқ. Сондықтан өзен көлдер қатпаған, алайда әуесқой балықшылар қауіпті ұмытып, жұқа мұздың үстінде қармақ салуды бастап кеткен. Осы қауіпсіздік шаралар бойынша мұздың қалыңдығы 10 сантиметрден кем болмау керек. Ал енді үлкен айдындарда, мұз айдындарында ол жерлерде 15-тен кем болмау керек, ал қазіргі уақытта олар ондай бола қойған жоқ қазір. Осындай қайғылы жағдайлардың орын болмау үшін осы біздің төтенше жағдайлар басқармасынан осы іс-шаралар қауіпсіздік ережесін алу бойынша өткізіліп жатыр.